Қайырлы күн, қымбатты менің ютубтағы оқырмандарым. Қалдарыңыз қалай? Сіздермен бірге әдеттегідей мен дәрігер Маратбековна. Бүгіннен бастап ютуб каналда сіздер үшін өте пайдалы ақпараттармен одан әрі бөлісетін болам. Күн сайын маған ютуб каналдағы оқырмандарымнан түсіп отыратын бірнеше сұрақтар болады. Соған қарап, менің видеоларым сіздер үшін өте пайдалы екеніне көз жеткізіп отырмын. Жалпы бүгінгі айтатын тақырыбым ол D3 витамині жайлы болады. Оны қалай ішу керек, қанша ішу керек, жалпы барлық адамға ішу керек па, осы сұрақтарға жауап беретін болам. Неге бұл сұраққа тоқталғым келіп отыр? Себебі жақын арада бір мамаша, баласы 1,5 жаста, менен сұрайды, балама 2 капля D3 беріп жатырмын, сол жеткілікті ма дейді. Мен айтам, неге олай тамызып жатсыз десем, инструкциясында 3 жасқа дейінгі балаларға 2 капля беріледі деп жазылып тұр екен, сондықтан солай беріп жатырмын дейді. Егер де біз ойланып қарайтын болсақ, 3 жасқа дейінгі балалардың жас ерекшелігіне байланысты бір-бірінен айырмашылықтары болады. Мысалы, 1 жастағы бала мен 3 жастағы баланы біз никак салыстыра алмаймыз. 1 жастағы баланың физиологиялық дамуы да басқаша, салмағы да басқаша. Сондықтан да міндетті түрде мен всегда айтам, баланың дене салмағына, сонымен қатар анализ нәтижесіне қарап қана нақты қанша беру керегін айта аламыз деймін. Себебі жаңа айтып өттім, әр баланың өзінің ерекшелігі болады. Енді D3 витаминін міндетті түрде анализ тапсырып қараңыздар. Ол дефицитті жағдайда болуы мүмкін, немесе 30-дан жоғары болуы мүмкін. Сондықтан да тек қана сол нәтижеге қарап, сізге профилактикалық доза ішу керек, немесе сізге емдік дозировка қажет деп біздер айта аламыз. Енді D3-дің негізі қандай пайдасы бар, сол жөнінде айтар болсам, жалпы ол біздің иммундық жүйемізге өте қажет, иммунитеттің көтерілуіне. Екіншіден, тыныс жолдарының ауруларының алдын алу үшін. Мысалы үшін бізде өкпеде, жалпы тыныс алу жолдарында макрофаг деген защитный әскерлер, клеткаларымыз бар. Солар мықты, белсенді болу үшін D3 витамині қажет. Үшіншіден, репродуктивті жүйе үшін, яғни жүктілікті жоспарлап жүрген әйел адамның ағзасында D3 нормада болу керек. Егер жеткіліксіз болса, онда жүктілікті жоспарлау барысында қандай да бір кедергілерге кезігуі мүмкін. Төртінші нәрсе, ол бізде сүйек қимыл жүйесі, тірек қимыл жүйесі. Жалпы D3 витамині прямой кальцийдің, фосфордың алмасуына әсер ететін витамин болып саналады. Егер D3 жеткіліксіз ба, сіз кальций ішіп жүрсеңіз, ол сіздің ағзаңызға сіңбейді, бүйректе немесе өт жолдарында тас болып жинақталып қалуы мүмкін. Сондықтан оның міндетті түрде кальций, фосфор алмасын реттеу үшін D3 мөлшері өте маңызды. Тағы бір айтатын нәрсе, ол жалпы балалардың сөйлеуіне де әсер етеді, нерв жүйесіне. Себебі мына нерв жүйесінде бізде нейромедиаторлар болады, яғни гормондар болады өндірілетін. Солар да қалыпты болу үшін, жалпы бүкіл ағзаға, 12 мүшемізге саулығы үшін қажет витамин ол D3 болып саналады. Сондықтан оны қазіргі жалпы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының зерттеуіне сүйенетін болсақ, 70-80% адамда ол D3-дің дефицитті жағдайы бар екен. Бұл деген сөз жер бетінде өмір сүретін адамдардың почти что барлығы осы витаминді күнделікті қабылдап отыру керек. Бірақ профилактикалық доза или лечебная доза, соны біліп алған дұрыс. Келесі айтатын нәрсе, ол бізде D3-дің қандай түрі жақсы. Таблетка түрінде ма, жоқ әлде укол түрінде салған дұрыс па, немесе капля түрінде жақсы ма деп сұрақ түсіп жатады. Жалпы D3-дің өзі жирорастворимый витамин, яғни майлы ортада ол жақсы ериді, жақсы сіңіріледі. Сондықтан да майлы түрін алған дұрыс. Плюс, егер де қазір көп естимін мен, 30 мыңнан, 300 мыңнан мен салып жүрмін сразу неделяға или за месяц деп, турецкий деп айтып жатады. Жалпы соңғы гастроэнтерологтардың кеңесі бойынша бұндай дозировкада D3-ді алдын ала қабылдамаған дұрыс. Күнделікті организміңіз үшін қажет мөлшерді ғана қабылдаңыз. Себебі егер көп мөлшерде бірден қабылдайтын болса, ол организм үшін керісінше кері әсерін тигізеді. Мысалы, біз айтып отырмыз, нормада анализ тапсырып болғаннан кейін қарайтын болсаңыздар, 30 бен 100-дің арасы деп шкала тұрады. Осы шкалаға мән беретін болсақ, 30 қайда жатыр, 100 қайда жатыр. 30 деген ол низкая дозировка болып саналады. Организмде төмен жағдайда деген сөз. Егер 50 мен 70-дің арасын алатын болсақ, средний деңгейде 70 пен 100-дің арасында ол
прямо өте жақсы деңгей көрсеткіш болып саналады. Егер де 100-ден асып кететін болса, егер сіз дәрігер консультациясын алмай өз бетіңізше 10 мың 20 мыңнан қабылдап, организмде натрий деңгейі 100-ден асып кететін болса, керісінше ол улы әсер етеді. Сондықтан да өз беттеріңізше ем қабылдамай, әрдайым дәрігердің консультациясын алып, анализі тапсырып, сізде нормасы қандай, қанша ішу керегін біліп, бірақ міндетті түрде қабылдап жүріңіз. Сол кезде сіздің энергияңыз көтеріледі, шаршамайсыз, ұйқыңыз қанып жүреді. Бүгінгі айтатын тақырып осы. Егер де сұрақтарыңыз болса, комментарий қалдырыңыздар. Алдағы уақытта сіздермен тағы қандай ақпаратпен бөліскенімді қалайсыздар, оны да астына жаза кетсеңіздер болады. Мен сол сұрақтарыңызға да жауап беруге тырысамын. Сау болыңыздар.